студиямызға скайп арқылы қосылған спикерлерге кезек береміз. Бүгін бізде байланыста Нұрсұлтан қаласы бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры акционерлік қоғамының басқарушы директоры Мұрат Шарипов мырза және де экономист Ербол Төлегенов. Армысыздар? Даусымыз естіліп тұр ғой. Жақсы, енді Мұрат мырза, әуелгі сұрақ сізге, бұл мәселені анық-қанығын біліп алайық. Бұл жаңалықты қазақстандықтар әртүрлі қабылдап жатыр. Енді жаңаған әріптесіміз қарағандылық айтып өтті. Бірі қолдаса, бірі қолдамайтынын білдірді. Енді негізгі мақсатын түсіндіріп берсеңіз, не үшін жасалды? Бұл уақытша ғана ма, әлде әрі қарай жалғаса бере ме? Осыны халық ерекше салымшыларымыз біліп алса. Әрине, әр адамның өз ойын пікіруге, өз ойын білдіруге мүмкіндіктері бар. Бірақ та әр инвестициялық құралды өзінің ыңғайына қарай түсіну білу керек. Депозит пен зейнетақы жинақтарының айырмашылығы үлкен. Біріншіден, ерікті зейнетақы жарналары бұл бұрыннан бері енгізілген құрал, бірақ та соңғы кездері дамып, шоттың сандары көбейіп келе жатыр. Бұл деген біздің азаматтарымызға өзінің болашақ зейнетақысын жинауға мүмкіндік береді. Және де осы жаңа енгізілген өзгерістер бұл жұмыс берушілерге де, азаматтарға да өте тиімді. Өйткені жұмыс берушілер ерікті зейнетақы жарналарын төлеу арқылы өздерінің мықты тәжірибесі жоғары мамандарды қолдап, жаңағы зейнетақы жинақтарын көбейтуге мүмкіндік бере алады. Бұл енді азаматтарымызды болашақта жақсы зейнетақы алу үшін ақша жинап, өздерінің зейнетақы қорларын көбейтуге ынта береді деген ойдамыз. Ал енді мына жеке кәсіпкер ретінде азаматтар аз ақша төлеп жатады. Сондықтан ерікті зейнетақы шотына әр азамат өзінің таңдауына қарай белгілі бір соманы төлеп отыруға мүмкіндігі бар. Бұған бөлінген график жоқ. Әркім қашан жинағысы келеді, сол кезде жинап тұрған, бұл кейін зейнеткерлік жасқа жақындаған кезде өте өзінің пайдасын береді. Мұрат мырза, енді өзгерістер бойынша. Мұрат мырза, енді қанша адам, жалпы адамдар ерікті шот ашқан болса, қанша сома салатыны өз еркі екен, ол түсінікті жағдай. Жалпы шешу мәселесіне келер болсақ, белгілі бір сома бар ма? Мысалы, белгілі бір межеленген сомадан аспау керек шешіп алатын кезде деген сияқты. Жоқ, ондай шектеу жоқ. Ондай шектеу жоқ. Кем дегенде 5 жыл жиналған болатын болса, азаматтар өзінің ақшасын шешіп алып қолдануына мүмкіндіктері бар. Бүгінгі күнде 29 мыңдан астам азамат 5 жылдан көп жинаған осы ерікті зейнетақы шоттарында. Ал енді болашақта бұл жаңа өзгерістер азаматтарымызды бұдан да көбірек ерікті зейнетақы шоттарын ашуға ынталандырады деген ойдамыз. Және де қазіргі заңға енген өзгерістер бойынша да Қазақстанның депозиттеріне кепілдік беру қоры деген біздің мекеме бар ғой, сол қордың заңына өзгерістер енгізіліп, егер де мына жабылып жатқан банктердің салымшылары өздерінің ақшаларын талап етпеген болатын болса, осы кісілердің ақшалары зейнетақы қорына, ерікті зейнетақы шотына аударуға мүмкіндік берілді. Бұл да біздің азаматтарымызға ыңғайлы болады деген ойдамыз. Өйткені көптеген азаматтардың шотында 1000 теңге, 5000 теңге сондай ақша қалып қалған кезде ол кісілер банкке өтініш беріп жүгінгілері келмейді көптеген себептермен. Сондықтан ерікті зейнетақы шоттары автоматты түрде ашылады, және ақшаны алу үшін де автоматты түрде электронды қолтаңба арқылы өтініш беріп ақшаны банк шотына аударуға мүмкіндіктер бар. Бұл сонда негізгі мақсат қандай? Негізгі мақсат болашақта әр азамат өзінің зейнетақы қорын толтыру. Өйткені көптеген азаматтар бізде қазір жеке меншік саласында жүрген азаматтар жаңағы бір айлық есептік көрсеткіш қана төлейді, немесе жартысын төлейді. Сол кісілер ерікті зейнетақы шоттары арқылы болашақ зейнетақысын көбейтуге мүмкіндік береді.
Жақсы түсінікті, Мұрат Мырза. Енді Ербол Мырза, сізге келер болсақ, енді осы мәселені талқыламас бұрын мықты экономист шақыру керек. Осы мәселенің бүге-шүгесіне дейін біліп жүрген маман деп сізді таныстырды. Ербол Мырза, ақшаны мерзімінен бұрын шешудің экономикаға әсері қандай болмақ? Жалпы бұл қаншалықты тиімді деп ойлайсыз? Қазіргі күнде, да, бірінші мамырға жаңағы ерікті зейнетақы жарналар арқасында 2,3 миллиард теңге жиналып қалыпты. Әрине ол өте аз, егер жаңағы жалпы біз жазғанның активтерімен салыстырсақ, ол тек 0,02% болады барлық активтерден. Егер жаңағы 45 мың адам шот ашқан жаңағы ерікті зейнетақы жарналар бойынша, егер сол 2,3 миллиардты 45 мың адамға бөлсек, ол 51 мың теңге болады. Сол орташа бір топта, бір адамда 51 мың теңге бар жаңағы ерікті зейнетақы жарнасында. Сондықтан әрине бұл экономикаға қатты әсерін көрсетпейді. Өйткені бұл тым аз сома болып саналады, егер ертең барлық соманы алып кетсе мысалы, да, бүкіл жаңағы салымшылар. Енді біз экономист болғасын нарық жағынан қарағанда, да, жаңағы сіз сауалнама жасаватсыздар ғой, депозит тиімді ме, әлде жаңағы бір жылдықтарда ерікті зейнетақы жарналарын жасау тиімді ме? Қазір біз қарасақ, бір жылдықтың табыс мөлшерлемесі соңғы 20-шы жылда 11%-ға жуық шықты инвестициялық табыс. Егер салыстырсақ оны мерзімсіз депозиттен, мерзімсіз депозит 9%. Әрине бұл көбірек болады, бірақ мерзімсіз депозиттен әр уақытта ақтан шаруы болады, ал біз жазықада оны сақтау керек. Мысалы 5 жыл орнатылды, 5 жыл сақтау керек. Егер тағы бір үшінші бір құрал бар банктерде, ол мерзімдік жинақ ақша салымы. Бұл кезде ол 12 ай шотта жату керек осы ақша. Бірақ оның табыс мөлшерлемесі 12-14% болып саналады. Жаңағы біз жазықан 11%-мен салыстырғанда бұл көбірек болады. Әрине қарапайым кісіге жаңағы мерзімдік салым шотында сақтаған тиімді болып тұр қазір. Сондықтан қазір біз жазыққа халыққа тиімді болу үшін жаңағы ақшаларын бір жылдықтарда сақтасын, жаңағы пенсияға жинақтарын сол жерде жасасын десе, әрине жаңағы табыс мөлшерлемесін арнайы сол ерікті зейнетақы жарналары бойынша көбейту керек. Мысалы сол жаңағы 12-14%-ға дейін жеткізу керек. Сол кезде әрине қарапайым халық ойлайды, жақсы, мен ақтам. Ербол Мырза, сөзіңіз аузыңызда, бірден Мұрат Мырзаға ауыссақ, көтеру керек дейді, мүмкіндік бар ма? Енді зейнетақы активтерін өздеріңіз білесіздер, ұлттық банк басқарады. Бұл нарыққа байланысты. Егер нарықта сондай құралдар болатын болса, әрине инвестициялық табыс жоғарылап отырады. Бұл нарықтың конъюнктурасына байланысты. Ал біз зейнетақы жарнасы бойынша, мысалы банк активтері бойынша, банктер туралы біз бір белгіленген табыстық қоя алмаймыз. Енді ойламайсыздар ма, қазір қарапайым салымшыға зейнетақы жарналарын зейнетақы қорына емес, одан да сол артық ақшасын депозитке салғаны жөн сияқты ғой? Бұл енді әр азаматтың өзінің мақсаты, өйткені зейнетақы деген бұл болашаққа жиналған ұзақ мерзімді жинақ, ал екінші деңгейлік банкке жинаған деген бұл кішкене басқаша. Негізі ұзақ мерзімді перспективада бірінші кезекте осы мәселені қарап отырсыздар, иә? Әрине, біз ең бастысы, мына біздің азаматтарымыз зейнеткерлік жасқа жақындаған кезде болашақ зейнетақылары мол болғанын қалаймыз. Сондықтан бұл екі түрлі құрал, соны азаматтарымыз дұрыс қолдану керек. Екінші деңгейлік банктің құрал өнімдері ол басқа, біздің енгізіп отырғанымыз бұл баяғыдан істеп келе жатқан тек қана зейнетақы жүйесіне қызмет атқаратын сондай көзқараспен қарау. Жақсы түсінікті, өкінішке қарай дәл қазір маған режиссерлер уақыт аяқталғанын айтып отыр. Өте өкінішті, бір графика назарларыңызға көрсетіп өтейік.
көлеңкелі экономиканың үлесін азайту жоспары, мысалы 2016 жылы жалпы ішкі өнімнен 29% болса, 2016 жылы 29%-ға дейін төмендету, 2019 жылы 25%-ға дейін төмендету жоспарланған, ал 2025 жылы 20%-ға дейін төмендету көзделген. Одан кейін көлеңкелі экономиканың үлесін азайту үшін қолданылған шаралар таңбалау, жеке кәсіпкерлерге қойылатын талаптар және бизнесті цифрландыру. Енді өзіңіз жаңа Мұрат Мырза айтып өттіңіз, жеке кәсіпкерлерде айына бірақ төлейді дедіңіз. Енді осы мәселе көлеңкелі экономика мәселесінде шешет деген үміттеміз. Көп рахмет. Көп рахмет, уақыт бөліп скайп арқылы байланысқа шыққандарыңызға. Енді бізде Телеграмда қойылған сауалнамаға бір көз жүгіртіп өтсек, дәл қазір. Соныменен бізде қойылған сауалымыз бұл: бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан ерікті салымшылардың ақшаларын мерзімінен бұрын алуы экономикаға әсері бар ма? Қазақстандықтардың 30% иә, себебі зейнетақы қоры ел экономика үшін маңызды қорлардың бірі деген, 20% жоқ, ешқандай әсер етпейді, ақшаны депозитке салу тиімді. Бір қызығы, 48% қазақстандықтардың қазір көпшілігі бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына күмәнмен қарайды. Сондықтан жаппай ерікті шот ашып, ақшаларын алып кетуге асығады деген пікір білдірген екен. Ешкім ойларын жазбаған. Егер де бізде әлем жаңалықтар дайын болса, бірден байланысқа шығайық. Не болмаса, егер де спикерлеріміз байланыста болса, спикерлеріміз байланыста бар ма, әріптестер? Я, Мұрат Мырза, осы жаңа айттыңыз енді, бізге мынау қызықты, көлеңкелі экономикаға осы шараның бір қандай да бір әсері бола ма? Әрине, өзінің ықпалын аз да болса тигізеді, бірақ бүгінгі күнде менің айтып кетейін деп дегенім, көптеген азаматтарымыз зейнетақы жүйесіне біз сенбейміз деп ақша жинамаған, ал енді бүгін кезде міне зейнетақы жинақтарын тұрғын үй жағдайын жақсартуға, емделуге немесе тағы да мақсаттарға қолдануға рұқсат берген кезде көптеген азаматтарымыз сол сенбегендігіміз ай деп өздерінің өкініштерін білдіріп жатыр. Бұны да біз орта бір несіне келтіріп отыруымыз керек. Ондай да ұсыныс айтып жатқан азаматтар бар. Бұл кісілер сол көлеңкелі экономикада қолма қол ақша алып қызмет атқарғандар, зейнетақы жүйесіне ақша төлемеген азаматтар бүгінгі күнде ешқандай жинақтары немесе жинақтары аз болып шығып жатыр. Сондықтан біздің ойымызша азаматтарымыз дұрыс түсініп, дұрыс қабылдайды деген ойдамыз осы жаңа өзгерістерді. Жақсы, көп рахмет әріптестер. Ербол Мырза, Мұрат Мырза, байланысқа шыққандарыңызға көп рахмет. Бізге берілген уақыт тәмам. Сау болыңыздар.